Ал мүлік жымқырып, салықтан жалтарды деп айыпталып, бірақ Владимир Путиннің атына рақымшылық жасау туралы хат жазып, түрмеден босап шыққан миллиардер Михаил Ходорковский ресей оппозициясын қаржыландырғысы келмейтін мәлімдеді. Түрмеден босаған бетте жеке ұшақпен Берлинге келген ол баспасөз мәслихатын өткізді. Айта кету керек, 10 жылдан астам түрмеде отырған оның жазасын өтеу мерзімі келесі жылдың тамызында аяқталу керек еді. Ходорковский түрмеден босаған бетте Берлинге емделіп жатқан анасын көруге шыққан. Айтуынша ол кінәсін мойындап емес, қатты науқастанған анасының жанында болу үшін рақымшылық сұраған. 10 жыл аз мерзім емес деген Путин оның босату туралы өтінішіне қол қойыпты. Ходорковский егер маған қажет кезінде Ресейден шығуыма рұқсат етілген болса, онда елге қайтамын деген. Бірақ ол оппозицияны қаржылайда, өзгеде жолдармен қолдамаймын деп отыр.